Атырауда мемлекеттік қызметкер 130 мың теңге пара алып жатқан жерінен ұсталды. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаменттің ұлттық бюросы қалалық мемлекеттік кіріс басқармасының жетекшісі бірнеше мәрте пара алу ісі бойынша күдікке ілінгенін растады. Рызағұлова салықтық есеп және ағымдағы шоттар ашуда, сонымен қатар қосымша құн салығына қатысты есеп беруде кәсіпкерлерден жүйелі түрде қаржылай және заттай сыйлық алып келген. Қазіргі уақытта Рызағұлова кінәсін толық мойындады. Енді сотқа дейін тергеу тексеру жүріп жатырмын.